Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadullah Rabbil Alamin. Salatan ve selamen alel Habibil Amin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Барлық мақтау әлемдердің Раббысы болған, жоқтан бар еткен, көк пен жерді тірексіз жаратқан, біздерге ең ұлы нығмет, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның үмметі болу нығметін нәсіп еткен Аллах тағалаға болсын. Адамзаттың асылы, пайғамбарлардың падишасы болған, ақырғы заманның пайғамбары, Аллах тағаланың ең сүйікті пендесі, Мұхаммедке, оның отбасына, оның сахабаларына, оның соңынан ерген барша момын мұсылмандарға Аллах тағаланың салауат сәлемдері болсын. Бүгін біз Аллах тағаланың жәрдемімен пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өміріне арналған сабақтарымызды бастаймыз. Аллах тағала соңына дейін жеткізіп, осыны естіген, білген, көрген адамдардың баршасына пайдалы болуын және соның амалға асып амалдарының қабыл болуын Аллах тағала нәсіп етсін. Бұл кісі пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам әлемдердің жаратушысы болған Аллах тағаланы ең ұлы құдіретімен таныған, жер бетіндегі Аллах тағаладан ең қатты қорқатын және де Аллах тағаланың адам ата ұрпақтарының ішіндегі ең сүйікті пендесі ол кім екен? Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам екен. Жер бетінде, мына әлемде ең көп оқылатын кітап кімнің өмірі? Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның өмірі, әлбетте Құраннан кейін. Және ең көп тыңдалатын кімнің өмірі? Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның өмірі. Және де оны оқыған, оны тыңдаған, оның өміріне амал еткен, әрбір сүннетіне амал еткен кісі сауап алатын кісі ол Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам екен. Ол тұлғаны тану әрбір мұсылманға міндет. Әрбір мұсылманға міндет. Өйткені не үшін? Өзінің өмірін пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның таразысымен өлшеп отыру үшін дейді. Ұлы табиғин Суфиян ибн Уяйна деген кісі айтады: «Инна Расулаллахи саллаллаху алейхи уассалам хуал мизанул акбар» дейді. «Фаалейхи ту'радул ашия», ол пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам дейді, ең ұлы таразы дейді. Әрбір амалдарымыз сол кісінің өмірімен өлшенетін ең ұлы таразы ол кім? Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам дейді. «Фама уафақаха фахуал хақ» дейді. Ол кісінің өмірінде, ол кісінің ісінде келісілген нәрсе ол ақиқат, Алланың алдында қабыл дейді ол. «Уама халафаха фахуал батыл» дейді. Ал егерде оның өміріне қарама-қайшы болған, немесе оның өмірімен, істерімен, сүннетімен келіспейтін нәрсенің барлығы фахуал батыл, ол бұзық, мәрдут дейді, яғни қайтарылған дейді ол нәрселердің барлығы. Сол пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам демек әрбір мұсылман адам не істеу керек екен? Өмірін білуі міндетті екен. Не үшін? Өзінің өмірін білу үшін және оған деген махаббатты қою үшін, оның махаббаты арқылы Аллах тағаланың махаббатына жету үшін. Аллах тағала Құран кәрімде «Ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни» дейді. Егер де Аллах тағаланы жақсы көрем дейтін болсаңдар, онда маған ілесіңдер дейді. Аллах та сендерді жақсы көріп, күнәларыңды кешіріп жібереді дейді Аллах тағала Құран кәрімде, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның тілімен. Сондықтан Аллах тағаланы жақсы көрем деп айтып, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірін білмейтін болсаңыз, онда ол өтірік әңгіме. Ал қашан адам баласы пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірін толығымен біліп, соны өзінің өмірінде кейбір сүннеттер немесе барлық сүннеттерін қолдана алатын болса, онда ол мінекей Раббысының махаббатына жолығуға кетіп бара жатқан адам екен. Бұл сондай пайғамбар. Аллах тағала дәрежесін Құран кәрімде «Уарафа'на лака зикрак» дейді. Біз сенің мәртебеңді, ей Мұхаммед, көтеріп қойғанбыз дәрежеңді дейді. Ұлық қылып қойғанбыз, біз сенің деп. Аллах тағала өзі көтеріп қойған. Қайдан білеміз оны? Әрбір азан шақырылған кезде не деп айтамыз біз? «Ашхаду анна Мұхаммадар Расулуллах» айтамыз ба? Әлемнің бүкіл жерінде айтылып жатыр ма пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның есімі?
айтылып жатыр. Азан айтып болғаннан кейін азанның дұғасында ше әти Мұхаммаданил уәсилата уәл фадила, Мұхаммедке уәсиланы және абзалдығыңды нәсіп ет. Уәсила деген не? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям маған жәннатта бір адамға ғана арналған орын бар дейді. Ұлы мақам, ұлы орын бар. Сол орынға бір ғана адам лайықты, соның мен болуын тілеңдерші деп айтты дейді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Ол уәсила деген Аллах тағаланың жалғыз ғана жаратылысына беретін орын екен. Күнде 5 уақыт намаздан кейін дұғамызда не істейміз? Азаннан кейін Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға сол уәсиланы тілейміз. Жәннаттағы ең ұлы дәрежені тілейміз. Иншалла сол дәреже сол кісіге болады деп те үміттенеміз. Және қашан біз ла илаха иллаллах деп кәлима таухид дейді ғой, Алланың жалғыздау сөздерін айтқан кезде не деп айтамыз? Ар жағында Мұхаммадун Расулуллах деп айтамыз. Алланың аты қашан зікір етіледі, айтылады? Міндетті түрде оның жанында кім айтылады? Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям айтылады екен. Сондай пайғамбардың өмірін білмеу, мен мұсылманмын деп мешітке келіп намаз оқып жүрген адамға айып болады екен. Сондықтан иншалла бүгіннен бастап осы пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өміріне арналған сабақтардан қалмаңыздар. Аллах тағала нәсіп етсе соңына дейін жеткізіп бітіруімізді Аллах тағала нәсіп етсін деп тілейміз. Ілгерідегі біз мынау өзіміздің дінімізден қатты алшақтап кеткендігіміз соншалық, ілгерідегі ғалымдар айтады, біз дейді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өмірбаянын Құран кәрімді жаттағандығымыз сияқты жаттап алатын едік дейді бала кезімізде. Аңғараңыз. Біз бала күнімізде Құран кәрімді жаттағандығымыз сияқты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның мағази расулалла, яғни пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның жорықтары деген нәрселердің кітаптарының барлығын жаттап алатын едік дейді. Өкінішке орай біз ол нәрселерден алыстадық. Жаттамақ түгілі пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның жазылған қаншама қазақ тіліне аударылған кітаптар бар, оны да оқымаймыз. Шаң басып сөрелерде жатыр. Әлемде ең көп жазылған кітап пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өмірбаянына арналған кітап екен. Әлемде ең көп жазылған кітап. Әлемде ең көп оқылатын кітап та соның өмірбаяны екен. Басқа біреудің өмірбаянын ешкім олай оқымайды екен да. Көрдіңіздер ме? Әрбір ғалымның өмірін оқып отырсаңыз, біздің исламдағы әрбір ғалымның өмірін оқып отырсаңыз, міндетті түрде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға арналған шағын кітапша немесе үлкен кітап жазып кеткен. Қай ғалымды оқысаңыз да, оның міндетті түрде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өміріне арналған кітабын тауып аласыз. Солардың бірі доктор Шауқи Абу Халил деген Шам жеріндегі үлкен тарихшы ғалым бар. Шейх Рамазан Бутилармен бірге, Алла рахымын алсын, Дамаскідегі Димашқ университетінде тарих факультетінде сабақ берген көптеген жылдар. Сол кісінің Атлас Сира Набауия деген кітабы бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өміріне арналған кескін бейнелі кітабы деген кітап. Сол кітаптың ішінде Аллах тағала Құран кәрімде ең көп атын айтқан Мұса пайғамбар мен Аллах тағаланың ең сүйікті пайғамбары Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның арасындағы мұқарана деп айтады ғой. Салыстырмалы нәрсені жазып кеткен екен да, салыстырып екеуінің арасында. Бұл Аллах тағаланың Құран кәрімнің аяттарымен былай деп келеді. Біріншісі, Аллах тағала Құран кәрімде Таха сүресінің 84-ші аятында, бисмиллахир-рахманир-рахим, «Ажилту илейка рабби литарда» дейді Мұсаның тілімен. Мұса алейхиссалам айтты, «Ей Раббым, өзіңді разы ету үшін саған қарай асығып келе жатырмын» дейді. Мұса пайғамбар Раббысын разы ету үшін қасиетті туа ойпатына асығып келе жатыр. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға Аллах тағала не деді? «Уәлә сауфа юътика раббука фатарда» деді. Духа сүресінің 4-ші аятында немесе 5-ші аятында, әлбетте Раббың саған көп жақсылықтарды үйіп төгіп береді дейді. Және сен сол жақсылықтардың себебімен не боласың дейді? Разы боласың дейді. Мұса не дейді? Сені разы ету үшін асығып келетін дейді ме? Аллах тағала біз сені разы етеміз жақын арада дейді. Саған беретін көптеген жақсылықтарымызбен дейді. Және екінші мысал Қасас сүресінің 16-ші аятында Мұса алейхиссалам айтты: «Қала рабби инни заламту нафси фағфирли фағфара лаху иннаху хуал ғафурур рахим». Мұса айтты: «Ей Раббым, мен өз-өзіме зұлымдық жасап қойдым.
енді мені кешірші деді. Сонда Аллах тағала Мұсаны кешірді. Ақиқатында ол күнәларды кешіруші, аса қамқор мейірімді дейді Аллах тағала. Мұса не дейді? Кешірші деп жатыр ғой, біз оны кешірдік дейді, дереу кешірдік дейді. Аллах тағала пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның ақысында не деп айтады? Фатх сүресінің 1-2 аятында айтады: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна фатахна лака фатхан мубина лияғфира лака Аллаху ма тақаддама мин замбик ва ма тааххара дейді. Ей Мұхаммед, шүбәсіз біз саған ап-айқын жеңісті нәсіп еттік дейді. Ап-айқын жеңісті. Бұл аяттар ертең келеміз қай оқиғаның кезінде түскендігі жайында. Біз саған ап-айқын жеңісті нәсіп еттік. Не үшін? Осылайша Алла сенің өткен және келешекте жасайтын күнәларыңды кешіру үшін дейді. Аңғара. Аллах тағала өзі кешіру үшін осы ұлы жеңісті нәсіп етіп жатыр екен. Мұса кешірім сұрап жатыр ғой, Аллах тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи кешірім сұрап жатыр ма Алладан? Жоқ. Біз сені кешіреміз дейді. Өткеніңді және алдағы күнәларыңды дейді. Қандай керемет мәртебе пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мәртебесі, Алланың. Және бір мысал, жаңағы Тоха сүресінің 25 аятында Раббымыз Қала Рабби шрахли садри деп айтты дейді. Мұса Фирғауынға баратын кезде Мұса алейхиссалам: ей Раббым, көкірегімді кең етші деп дұға қылды дейді. Аллах тағала пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға не деді? Алам нашрах лака садрах деді. Шарх сүресінде. Біз сенің көкірегіңді кең қылып ашып қоймадық ба? дейді. Кімге айтып жатыр оны? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға айтып жатыр. Мұса менің көкірегімді ашшы деп жатыр ма? Аллах тағала пайғамбар: біз сенің көкірегіңді ашып кеңейтіп қоймадық па дейді. Яғни пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жүрегіндегі, көкірегіндегі кейбір ауыртпашылықтарды кім алып тастады? Раббымыз Аллаху субханаху ва тағала алып тастаған екен. Және сол Таха сүресінде Мұса алейхиссалам келесі дұғасы уаяссирли амри деп айтты дейді. Ей Раббым, ісіме жеңілдік берші деп айтады дейді. Міне енді кетіп бара жатырмын сенің жолыңа, көкірегімді кеңеттің, енді ісіме жеңілдік берші деп айтты дейді. Аллах тағала пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға не деді? Уануяссирука лил юсра деді ғой. Бұл А'ла сүресінде. Аллах тағала А'ла сүресінде уануяссирука лил юсра дейді. Ей Мұхаммед, біз сенің жолыңды өзіміз жеңіл қылып қоямыз деп айтты дейді. Сенің ісіңді, жолыңды біз өзіміз жеңіл қоямыз. Ана кісі не деп жатыр Мұса алейхиссалам? Маған жеңілдік берші, ей Раббым деп айтты. Аллах тағала пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам: біз сенің ісіңді өзіміздің меншігімізде, өзіміздің кепілімізде ісіңді жеңілдетіп қоямыз деп жатыр екен Аллах тағала. Одан кейін Мариям сүресінің 52 аятында Раббымыз айтады: "Ва надайнаху мин жанибит турил айман ва қаррабнаху наджия" дейді Мұса пайғамбарға. Біз саған, яғни біз оған Тур тауының оң жағынан үн қатып дыбыстап, өзімен жеке сөйлесу үшін өзімізге қарай Мұсаны жақындатқан едік дейді. Мұсаны Раббымыз сөйлесу үшін, тікелей тілдесу үшін, оны өзімізге қарай Тур тауына қарай жақындатқан едік дейді. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды ше, Аллах тағала Миғраж бен Исра мен Миғраж оқиғасында өзінің құзырына алып кетті. Раббысы өзі қалаған нәрсені уахи етті деп Құран кәрімде айтады. Одан кейін тағы салыстыратын нәрсеміз басқа пайғамбарлардың мұғжизалары және Мұса пайғамбардың да мұғжизасы өзінің заманында болды және өзінің дүниеден өтуімен кетті. Дұрыс па? Теңіздің екі ортада ашылуы, Фирғауынның суға батып кетуі әлі күнге дейін ашылып тұр ма сол теңіз? Жоқ, ол теңіз жабылып кеткен. Сол оқиғадан кейін жабылып кеткен. Бірақ бұл Мұса алейхиссалам мұғжизасы. Сол сияқты ол кісінің мұғжизалары көп, бірақ ол кісінің дүниеден өтуімен мұғжизалардың барлығы қалды. Құранда Аллах тағала оның барлығын баян етті. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның мұғжизалары ше, қияметке дейін қалады екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның істеген мұғжизалары қиямет күніне дейін қалады. Сол ең ұлы мұғжиза не ол пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға берілген? Құран. Ең көп оқылатын кітап, Раббымыздың қасиетті бізге түсірген, дүниеде ақыретте бақытты өмір сүруіміз үшін түсірген ең ұлы, ең таза, қателерден пәк болған кітап ол Құран екен. Сол Құранның өзі жеткілікті пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға мұғжиза болып қияметке дейін қалуына.
Қандай мәртебе пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға берілген. Одан кейін соңғы салыстыратын нәрсеміз, бұл көп негізі, мен негізгілерін айтып жатырмын да. Аллах тағала Мұса пайғамбарды Бәни Исраил қауымына жіберген. Яғни Израиль ұрпақтарына жіберген. Израиль деген кім? Яқуб алейхиссалам. Исхақтың ұлы Яқуб, сол Исраиль деп аталады. Соның ұрпақтарына жіберген Мұса алейхиссаламды. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды Аллах тағала күллі адамзатқа пайғамбар етіп жіберген екен. Ол адамға да, жындарға да пайғамбар болып келген. Ертең оқиғаларда келеміз, бір топ жындардың пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жанына келіп, исламды қабылдайтындығы жайында. Иншалла. Мінекей осылайша ғалымдарымыз пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды басқа да пайғамбарлармен салыстырып бірнеше оқиғаларды келтірген. Біз солардың мінекей маңыздысы болған, Құран кәрімде ең көп аты аталған пайғамбар Мұса алейхиссаламның өмірбаянымен салыстырып кеттік. Енді пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірбаянын оқуда, немесе тыңдауда, немесе білуде біз үшін қандай пайда бар? Оны оқуда біз үшін пайда бар. Қандай пайда бар біз үшін? Ғалымдарымыз бірнеше пайдаларын айтады. Солардың ең маңыздылары, ең біріншісі, бұл күллі жан иесі өлімнің дәмін татады. Барлығымыз дүниеден өтеміз. Суға батып өлсең де, қасқыр жеп қойса да, жолбарыс жеп қойса да, орманда жатқыштар жеп қойса да, адамзаттың барлығы барзах әлеміне түседі. Яғни қабірге әркім түседі. Сол қабірге түскен кездегі Мүнкәр мен Нәкир періштенің қоятын 3 сұрағының ішінде бар ма пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам? Бар. Не деп айтады сұрақтың ішінде? Сендерге жіберілген ер кісі туралы не айтасың деп айтады екен. Ал білетін болсаң айтасың. Білмесең неңді айтасың? Білмейтін адамдар айтады екен, біз ол туралы еститін едік деп айтады дейді. Ол туралы еститін едік бірдеңе деп айтады. Бірақ ол айтылмайды кім екен. Ал ол туралы білген, жүрегін оған деген махаббатқа толтырған кісі не деп айтады? Ол пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам деп айтады. Бізге жіберілген ер кісі Аллах тағаланың, ол Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам деп айтады. Бірінші пайдамыз дүниеден өткен кездегі тиетін пайдасы екен. Екінші пайдамыз, Аллах тағаланың қасиетті болған жаңағы ұлы мұғжизасы Құран кәрімді түсіну үшін пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірін білу міндетті. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірін білместен Құран кәрімді тәпсірлеймін, немесе Құраннан мынадай аяттарда, мынадай сүрені мына жақта түскен, мына жақта түскен деп айтамын деп айту, бұл ақылға мүлдем тура келмейді. Өйткені Құран кәрім 23 жыл бойы пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға әрбір оқиғаға байланысты түскен. 23 жыл бойы пайғамбарлық бізде 23 жылге жалғасты. 40 жасынан 63 жасына дейін. Демек, Құран кәрімді түсіну үшін міндетті түрде нені білу керек екен? Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірімен білу керек екен. Одан кейінгі алатын пайдамыз әл-иқтида дейді. Иқтида деген не ол? Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірін естіп біліп оқыған кезімізде оның істеген ұлы амалдарын, сондай кішіпейіл көркем мінездерін бойымызға сіңіру керек екенбіз. Оның бойына кімдер сіңіреді? Оны пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бойындағы керемет қасиеттер мен асыл сипаттарды бойына кім сіңіреді екен? Оны сіңіретін адамдарды Аллах тағала Құран кәрімде айтып қойған. Адамдардың барлығы пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірбаянын оқып, оны бойына сіңірмейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірбаянын оқып, отырып діннен шығып кеткен адамдар бар. Мүртәд болып діннен шығып кеткен адамдар бар. Талай шығыстанушылар бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірінде тағын дейді, жаңағы бір қатесін тауып алып, содан шығарып алып, бірдеңелердің бықыстырып отыратын шығыстанушылар болған. Сонда солар пайғамбардың өмірін бізден көп оқыған олар. Солардың барлығы пайғамбардан үлгі, өнеге, асыл қасиеттерін бойына жинап жатыр ма? Жоқ, жинап жатқан жоқ олар. Демек, кімдерге Аллах тағала айтады Құран кәрімде? Мына кісілерге айтады екен. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Лақад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана лиман кана ярджуллаха вал яумал ахир ва закараллаха кафира. Үш-ақ адам ғана пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірінен ұлы көркем өнегелерді алады дейді. Біріншісі кім? Раббысымен жолығатын, сәтті үміт ететін кісілер дейді.
шынайы ертең Раббымның алдында тұрамын, мен есеп қисап беремін деген адам ғана пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмірінен не алады? Үлгі өнеге алады екен. Барлығы емес. Екіншісі кім? Уәл яумал ахир. Қиямет күні, сот күніне сенген кісілер, сол күні Раббысының алдында жеке тұрып, мен Раббым сенің алдында есеп қисапта тұрамын деген кісілер пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам не алады екен? Үлгі өнеге алады екен. Үшіншісі кімдер? Уазакараллаха кафира дейді. Аллах тағаланы көп еске алатын пенделер пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламнан ұлы көркем мінездерді, өнегелерді ала алады екен. Барлық емес, адамдардың барлығы емес. Болмаса көп, біздің арамызда да көп. Ол Құранды да оқиды, ол пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмір баянында оқиды. Бірақ оның бойында не бар? Оның бойында әлі қателіктер бар. Неге? Өйткені осы үшеуінің біреуінде кемдік бар. Олардың жүздерінде мейірім, махаббат қалмаған. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жүзі қандай еді? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жүзі адамдар қараған кезде жүрегі елжіреп кететін болған. Кімдерге? Мүшрикке де, момын мұсылманға да. Ал бізде мұсылмандар бір-бірімізге не істейміз? Жүзімізді күлімсіретіп қарай алмаймыз. Тегін жатқан садақаны алмаймыз біз, тегін жатқан. Қимайсың ана бауырыңа. Ол андай, ол мындай деп жүресің. Қимайсың бауырыңа. Бірақ оның жүрегінде не бар екен? Дерт бар екен. Міне Аллах тағала Құран кәрімде осыны бізге айтқан екен. Одан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмірінен алынатын үшінші өнеге, екі өнегені айтты. Үшінші өнеге бұл не? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның айтқан хадистерін түсіну. Қай жерде, қай хадисті айтты, қай оқиғаға байланысты айтты, соның барлығын пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмір баянын оқу арқылы біледі екенбіз. Басқаша біле алмаймыз. Мысалға көп Абу Зар әл-Ғифариге айтқан хадистері бар. Соны қай уақытта айтты мысалға? Ей Абу Зар, сен исламыңды жасыра тұр деді. Қашан Алланың жәрдемі келгенге дейін деген хадисі бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Оны қашан айтты пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам? Абу Зар әл-Ғифари исламды қабылдауға келген кезде айтқан екен да. Оны білмесек, хадисті оқып отыра берсек, оқиғамен байланыстыра алмасақ, онда не болады? Демек, хадис туралы сөйлеуге біздің ақымыз жоқ екен. Төртінші алынатын нәрсеміз осы хадис екен. Бесінші алынатын нәрсені? Бесінші алынатын нәрсе пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмірінде болған әрбір оқиғаларға байланысты тахсил айбра дейді. Яғни бір ғибрат пен өнегелерді алу. Мысалға, 3 жыл бойы пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам не істеді? Жасырын дағуат жасады. Жасырын исламға шақырды адамдарды. Содан қандай ғибраттар аламыз? Піл оқиғасы болды, дұрыс па? Піл оқиғасынан қандай ғибраттар аламыз? Ертең әйелі, көкесі қайтыс болады, онdan қандай ғибраттар аламыз? Осының барлығынан ғибрат алып не істейді екенбіз? Қоя саламыз ба ғибрат алып? Жоқ, оны өзіміздің өмірімізге пайдаланады екенбіз. Бесінші алатын нәрсеміз пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмірінен керекті ғибраттар мен өнегелерді бойымызға сіңіру. Алтыншы алынатын нәрсе бұл пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның ұлы мұғжизаларын білу дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бір күні ағашты, үлкен тасты ағашпен қолынан бұрды да Шамның қамалдары алынды деді. Қашан айтты оны? Меккеде айтты ма, Мәдинада айтты ма? Білмейміз, бірақ Шам алынды. Шамның сарайлары алынды. Тағы да бұрды, Йеменнің сарайлары құлады, алынды деді. Тағы да бұрды, Парсының империясы жағасы патшалығы құлады деді. Қай уақытта айтты оны? Оның қай уақытта, мұғжизалардың қай уақытта болғандығын неден біледі екенбіз? Тағы да пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмір баянынан біледі екенбіз. Сондықтан мына тақтада мен пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмір баянын жазған тұңғыш ғалымдарымыздың тізбектерін келтірдім. Ең атақтыларын бұл имам Захаби деген исламның ұлы тарихшысы бар. Соның пайымдауынша, сол кісінің пайымдауынша, мынау пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның заманында ол кісінің өмір баяны жазылған жоқ. Құран кәрімде жазылған жоқ. Хадистерде жазылған жоқ. Құран пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам заманында жазылған жоқ ол. Абу Бәкірдің заманында жазылды тұңғыш рет. Жинақталған. Сол сияқты пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмір баяны қашан жазылды? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам дүниеден өтіп кеткеннен кейін арада 50 жыл немесе 60 жылдан кейін жазылған.
Тұңғыш рет жазған ғалымдардың біріншісі бұл Уруа ибн Az-Зубайр. Зубайр ибн Ауам деген сахабаның, жәннатпен сүйіншіленген 10 сахабаның біреуі болған. Сол кісінің ұлы Уруа деген кісі жазған екен. Мағази Расулулла саллаллаху алейхи уассалам деген кітабы. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның жорықтары деген кітап. Бірақ бұл кітап не еді? Әлі де кемдіктері бар еді дейді. Ғайру муассақ дейді, яғни әлі толықталмаған және көптеген деректері әлі дұрыс толығымен расталмаған. Бірақ тұңғыш жазылған адам осы Уруа ибн Зубайр екен. Ол кісі хижреттің 23-ші жылында дүниеге келіп, 94-ші жылында дүниеден өткен, 71 жасында. Атақты оқиғасы бар. Бұл кісінің аяғын кесіп тастайтын, намаз оқып жатқан кезде аяғын аралап кесетін кісі осы Уруа ибн Зубайр деген кісі. Аяғы іріңдеп кеткен кезде. Демек, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның дүниеден өткеннен кейін 13 жылдан кейін дүниеге келген екен бұл кісі. Екінші жазған кісі пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмірбаяны Абан ибн Осман ибн Аффан. Осман ибн Аффанның ұлы Абан деген кісі. Табиғиндерден болған ұлы ғалым. Сол кісі пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмірбаяны жазған. Ол да әлі не еді? Әлі де толық емес еді дейді. Одан кейінгі пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмірбаянын толығымен барлығын анық құжаттармен жазған тұңғыш адам тарихтағы кім? Мұхаммад ибн Исхақ рахимахулла екен. Хижреттің 80-ші жылы Абу Ханифа радиаллаху анхумен бірге дүниеге келген және хижреттің 151-ші жылында дүниеден өткен. Абу Ханифа хижреттің 150-ші жылында дүниеден өткен. Яғни Абу Ханифадан кейін 1 жылдан кейін дүниеден өткен екен бұл кісі. Тарихта тұңғыш рет Ибн Исхақтың сирасы деген атақпен аталған осы кісінің кітабы екен жазылған. Сол кісінің шәкірті қазіргі күнге дейін бүкіл сира кітаптары жазылып келе жатқан, бүкіл сира кітаптары сол кісінің кітабынан алынып келе жатқан қай кітап екен? Абдул-Малик ибн Хишамның кітабы екен. Абдул-Малик ибн Хишам Мұхаммад ибн Исхақтың шәкірттерінен. Содан алған деректерді одан да қатты тереңірек жазған кісі Абдул-Малик ибн Хишам. Сират ибн Хишам деген атақты кітап бар. Соның авторы осы кісі екен. Одан кейін мінекей осы төртеуі ислам тарихындағы тұңғыш рет пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірін жазған кісілер екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірін жазуда негізгі дерек көздері не болады бізде? Ең бірінші дерек ол Құран болады. Екінші дерек пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадистері, үшінші дерек сахабалардың сөздері екен. Оқиғаны баяндап берген сөздері екен. Сондықтан мінекей бүгінгі бірінші сабағымыз осылайша кіріспе сабағы болды. Енді біз өзімізге келетін болсақ, осы пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірбаянын айтуда біз қай кітаптардан аламыз мәліметтерді? Біз негізгі кітаптардан аламыз. Бірінші кітап Иззуддин Абул Хасан Али ибн Мұхаммад Әш-Шейбани атақты Ибнул Асир деген ғалымның Әл-Камил фит тарих деген кітабынан аламыз. Сабақтарымыздың барысында сол кісінің кітабынан айтамыз көбіне. Әл-Камил фит тарих, толық тарихты жазған кісі. Салахуддин Аюбидің заманында Уизара дейді, министрлікте жұмыс істеген хадисші, ататекті қатты білетін әдип, яғни әдебиетті терең меңгерген ұлы ғалымдардың бірі Иззуддин Ибнул Асир деген кісі екен. Екінші біздің алатын кітабымыз Абул-Фида Ибн Касир ад-Димашқи деген кісі. Аш-Шафиғи Ибн Касир деген атақты ғалымның Әл-Бидая уа Нихая деген кітабынан аламыз. Бастау мен аяқталу деген. Екінші дерек көзіміз сол. Үшінші дерек көзіміз міне Рахиқул Махтум, әлемдік пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірінде ғұламалар арасында үлкен жарыс болған кезінде Сафиур Рахман Мубарак Фури деген кісі Рахиқул Махтум деген кітапты жазып, әлемдік сира жарысында бірінші орын алған екен. Сол кісінің кітабы тағы да біздің дерек көзіміздің негізгі қайнар көзі болады екен. Төртінші кітабымыз Шауқи Абу Халилдің Атлас Сират Расулилла, Атлас Сира Набауия деген кітабы. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның кескінделген карта жөніндегі өмірбаян деген кітабы. Шамдық үлкен ғалым кісі. Сол кісінің кітабы. Және бесінші кітабымыз осы сабақтардың барысында қолданатын Али Саллаби деген кісінің
пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өмірбаянына жазған талдаулар мен түсіндірмелер деген сира кітабынан алатын боламыз. Мінекей, адамдардың көкірегінде сұрақ қалып қоймас үшін, мына оқиғаны қаяқтан айтып жатыр деген нәрсе қалып қоймас үшін әдейі мен айтып кетіп жатырмын кітаптарды. Иншалла келесі сабақта пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өмірін ары қарай жалғастырамыз. Ол кісінің өмірін ары қарай жалғастыру үшін мына бір хадиспен бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтты дейді, мен атам Ибраһимнің дұғасымын деп айтты дейді. Мен атам Ибраһимнің дұғасымын деп айтты дейді. Демек, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның дүниеге келуіне кім себепші болып тұр? Ибраһим пайғамбар себепші болып тұр. Демек, Ибраһим деген кім? Ол қайдан келген? Мына Меккеде бұрын соңды адамдар өмір сүрген ба, сүрмеген ба? Сүрген болса, олар қайдан келген? Деген сұрақтардың барлығына ертеңгі сабақта иншалла жауап беретін боламыз. Субханакаллахумма хамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирук ва атубу илейк. Аллах тағала баршамызға разы болсын.